дерт деп барады коронавирус инфекциясынан сақтанудың тиімді жолы қауіпсіздік қағидаларын қатаң ұстану облыс әкімі ғалес есқалиев фейсбуктегі парақшасында басқа қазақстандықтарға үндеу жариялады облыстағы коронавирус жағдайы бойынша бүгінде облыста коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны көбейіп келеді түгел отбасы коллектив болып ауру жұқтырғандар жағдайлары көптеп тіркелуде ауруханаларда қазірдің өзінде 200 жүзге жуық адам ем алып жатыр вирустың қауіптілігі соншалық ауру жұқтырғандар арасында пневмонияға шалдыққандар саны өсуде арнайы оттегімен елу адам демалып жатса өкпені жасанды желдету аппаратына екі адам қосылған дәрігерлердің айтуынша дәрігерлер арасында вирус қоздырғышы бар бірақ аурудың айқын белгілері жоқ адамдар көп дейді оларда дене қызуы жөтел және тағы басқа ауру белгілері жоқ бірақ олар иммунитеті әлсіз адамға жұқтыруы мүмкін яғни облыста вирустық инфекцияның таралуы қарқын алғанын байқауға болады бірақ көп адамдар үйде емделіп медициналық қызметкерлерге уақытылы жүгінбей жүр ауруханаға жатудан бас тартатын вирусты жұқтырған азаматтар да келсе, нәтижесінде бәрі ауруханаға коронавирустың асқынған түрімен түседі жұқпалы аурулар ауруханасында жатқандардың ішінде әртүрлі жастағы адамдар оның ішінде балалар да бар ауруханаларда орын тапшылығы болғандықтан біз басқа ауруханаларды босатуға мәжбүрміз бұл басқа ауруларға мысалы жүрек ауруларына қан қысымын емдеуге арналған жоспарлы шаралар мен операциялар азаятынын білдіреді сонымен қатар біздің дәрігерлер мен олардың көмекшілеріне жүргізушілер мен санитарларға үлкен күш түсіп отыр олардың басым көпшілігі бірнеше ай бойы балаларын құшағына алып отбасыларымен жүздеспеген қымбатты жерлестер мынадай қарқынмен біз дәрігерлерсіз қалуымыз мүмкін егер тұрғындар сақтық шараларын сақтамай одан әрі тойлар ұжымдық кездесу өткізе берсе қатаң шектеу шараларын қайтадан енгізуге мәжбүр боламыз мен барлық облыс тұрғындарынан барлық сақтық шараларды сақтауды көп адамдар жиналатын жерлерге бармауды іс шаралар тойлар мен садақаларды өткізбеуді сатушылардан автобус жүргізушілерінен қорғаныс шараларының сақталуын және соңғы аялдамаларда автобустарды дезинфекциялауды талап етуді шағын отбасылық жиындарды үйде емес ашық жерде сыртта өткізуді сұраймын кәсіпорындар мен шағын орта бизнес иелерінен мүмкіндігінше өз қызметкерлерін қашықтықтағы жұмысқа ауыстыруды сұраймын кейбір мекеме ұжымдарында жаппай ауру жұқтырған фактілері де кездесіп отыр сол себепті мемлекеттік және бюджеттік мекемелердің жетпіс пайыз қызметкерлері қашықтықтан жұмыс істеуге ауысты аурудың таралуы төмендемесе дәрігерлердің тапшылығы пайда болуы мүмкін сондықтан қазіргі уақытта бізге жеке секторда жұмыс жасайтын медбикелер санитарлар рентгенологтар анестезиологтар және тағы басқа мамандардың көмегі қажет егер сіз бізге көмектесуге дайын болсаңыз сегіз үш жеті төрт жүз жетпіс алты нөл үш жетпіс жеті нөміріне хабарласыңыз